Біздегі баспана қаншалықты қолжетімді, оған қол жеткізу тәртібі қандай? Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының 7-ші студиясында бүгін осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Олай болса, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамының Алматы облыстық филиалының сатуды дамыту секторының меңгерушісі Қыстаубаев Нұрлан Серікұлы және осы банктің тұтынушыларға қызмет көрсету бөлімі басшысының орынбасары Бакешова Сандуғаш Бауыржанқызы. Қош келдіңіздер. Кеш арық. Қымбатты көрермендер, біздің сұхбатымыз тікелей эфирде өтеді. Олай болса, 22-43-65 байланыс телефонына хабарласып, көкейдегі сауалдарыңызды қоюларыңызға болады. Ал сұхбат барысында біз оларға жауап беруге тырысамыз. Сонымен сұхбатымызды бастасақ, жалпы қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында осы жылдан бастап баспана салынбайды деген ел арасында қауесет әңгімелер шығып жатыр. Бұл қаншалықты шындыққа жанасады? Әңгімені осыдан бастасақ. Енді негізінде ол бұрын қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы болатын. Қазір мемлекеттік 5 бағдарламаны біріктіріп, өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы ретінде бағдарламалардың бәрі сол өңірді дамыту бағдарламасы болып жалғасады. Соның бір тармағы болып қалды. Соның ішіне кірді бәрі. Ал бұрынғы қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша тәртібі жаңағы талаптары өзгеріссіз сол күйінде сол өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасының ішінде өзгеріссіз қалды. Енді нақтылай кетсеңіздер, бағдарлама аясында кімдер тұрғын үйге қол жеткізе алады? Енді бағдарлама аясында былтыр 2014 жылдың 31 наурызында өзгерістер енгізілген. Оған жаңағы өзгерістер бойынша үш топқа бөлінді. Бірінші топ жаңағы Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынасы заңының 67-ші бабына сәйкес, соның талаптарына сәйкес жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрған азаматтар алады. Екінші топ ол барлық азаматтардың барлық санатына беріледі. Үшінші топ ол жас отбасыларға арналған. Сол бағдарлама бойынша салынған үйлер қазір екіге бөлінеді. Жартысы жаңағы бірінші топтан бөлінеді, жергілікті кезекте тұрған топтан. Екінші жартысы банк арқылы барлық санатты азаматтарға арналған. Яғни сіздердің банкте салымы бар азаматтар. Біздегі банкте салымы бар азаматтар. Солардың арасында бөлінеді. Енді осы бағдарламаға қатысушыларға қойылатын негізгі талаптарға тоқталып өтсек. Енді негізгі талаптары бағдарламаға қатысушылардың Қазақстан Республикасының азаматтығы немесе оралман статусы болу керек. Сосын кейін бағдарламаға қатысушының және оның отбасының соңғы 5 жылда жекеменшік үйі болмау керек. Негізгі талаптарының бірі. Сосын кейін Алматы мен Астана қалаларында соңғы 2 жылда тіркеуде болу керек. Және де банктен төлем қабілетін растау қажет. Сіздердің банктен? Бізден банктен. Ал енді мына жас отбасыларға тоқталатын болсақ, оларда қойылатын талап қандай? Жас отбасыларға олар жастары 29-ға дейін. Дейін. Ал бұған дейін әңгіме болған әлгі 35 жасқа дейінгілер ол заң жүзінде қабылданған жоқ қой, ә? Енді 35 жасқа дейінгі ол әлі ұсыныс ретінде болып атыр. Бізге әлі түскен жоқ. Осындай болады деп әлі басталған жоқ. 29-ға дейін әлі. Жасы 29-ға дейін 2 жыл некеде болу керек, некеде тіркелу керек. Және де 3 есе есептік көрсеткіште табысы болу керек. Содан төмен болмау керек. Жаңағы некеде бала болу керек деген міндетті ме? Некеде бала болу керек деген міндетті емес. Ол жаңағы ол жақтан да балдық есептікпен үйді бөлінген кезде бал беріледі оларға. Сол үйді бөлген кезде бал берілу үшін мысалы бірінші балаға 20 бал беріледі. Келесі балаларға 2-ші, 3-ші 30 балдан беріліп отырады. Сол арқылы олардың да жаңағы кезекте тұрғандардың бөлген кезде бал беруіне сол арқылы беріледі. Және де отбасында мүгедек балалар, мүгедек адамдар болатын болса, оған қосымша 10 бал беріледі. Кезекті мысалы былтыр осы Алматы облысында 2013 жылы 2 үй табысталды жас отбасылар үшін. 260 пәтерлі, 120 пәтерлі үй болды. Содан кейін
қазіргі таңда 195 пәтерлі үйге осы жақын арада Құдай қаласа кілтін табыстайды, осы айдың аяғына дейін күтіп отырмыз. Сол үйлерден ала алмаған адамдар келесі үйлерге барған кезде 5 балл тағы да қосылады. Биылғы жылы жоспарланып отыр, жылдың аяғына дейін табысталады деп 264 пәтерлі 12 этаждық үй болады жас отбасыларға. Олардың арыздары осы наурыз айларында басталып қалады. Қабылдау басталады. Жақсы. Енді осы жас отбасы ретінде сіздерден баспана алу үшін міндетті түрде банктің салымшысы болу қажет пе? Міндетті түрде банктің салымшысы болу қажет емес. Ол адамдар жаңағы бізге тұрғын үй коммуналдық шаруашылығынан келеді, сол жақтағы кезектен. Сол кезде келген кезде біз ол кісілердің төлем растау қабілетін тексереміз. Сол кезде шотын ашып, сол кезде салса болады. Мына жас отбасын тағы да бір нақтылап өтсек, жалпы құжат қабылдау қашаннан басталады? Құжат қабылдау әкімшілік пен банктің ортасында келісім шарт болады. Жаңағы әрбір үйге. Сол үй бітетін кезге, үш ай қалған кезде жаңағы арыздар қабылдана бастайды. Арыздар екі ай қабылданады. Жаңағы 64 пәтерліге жақын арада келісім шартқа отырамыз, Құдай қаласа. Сол кезде наурыз деп отырғаным сол наурыз кездерінде арыздар қабылдана басталады. 264 пәтерлікке. Әңгімемізге Сандуғаш, сізді араласа отырсаңыз, жалпы сіздердің банкке халық әлі де кеңес алуға келе ме? Жоқ, банктің тиімділігін түсінгендердің қатары көп пе қазір Талдықорғанда? Иә, қазіргі кезде өте бізде салымшыларда көбейіп жатыр. Қазір мына осы қандай мәселемен келеді сіздердің бөлімге? Кеңес алуға и жаңа үй мәселесін жөндеуге. Жөндеуге келеді. Яғни халықтың қазір ақпараты бар толық сіздердің банк туралы. Енді оларға қандай пайыздық қызметтер көрсетіледі? Қандай пайызбен несие беріледі? Қазіргі кезде біздің банкта несие 3,5% бен 9,5%-ға дейін алуға болады. Әрі бізде салымшы болу керек. Қазіргі кезде несие алу үшін жинақтау ақшасы болу керек. Үш жылдан көп жинаса, онда 5% немесе 4,5% алуға болады. Қазір мен келіп счетті ашып, ақшамды бар салам десе, онда 7,5% немесе 8,5% алуға болады. Егер бұлайына нақтылап өтетін болсақ, мәселен, бір бөлмелі қазір жаңадан салынған үйдің құны шамамен 40 мың доллардың төңірегінде. Ол үйді алу үшін жаңағы адамдар оның қанша пайызын жинау керек болады? Қазіргі кезде енді қаладан өзі іздеп алам десе, онда 50% болу керек, немесе 25% алам деген сомасынан. 25% болса, онда 9,5% біз несие береміз. А 50% болса, жаңа айтқан сияқты 7,5% немесе 8,5%. Оның төлейтін қабілетін растаймыз, сол бойынша санап кеңес айтамыз. Бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен, сауал тыңдап алсақ. Қайырлы кеш. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз ба? Сіздерге сұрағым бар еді. Мен 73 жылғы қызым бар, үйі жоқ, күйі жоқ, айдалада қаңғып жүр. Мысалы, анда квартираға барады, 67 мың төлейді, 30 мың төлейді, қазір неде дачада отыр. Екі баласы, мен күйеуі осыдан 4-5 жыл бұрын қайтыс болған. Өзі жұмыс жасайды, бірақ жұмысы осы қаланың ішінде, сол екі баланы бағу керек, үйту керек, бүйту керек. Кешірім өтінем, ол кісі әкімдікте кезекте бар ма? Бітірген осы жерде өзіміздің жетісуда үлкені. Оны оған жұмыс жоқ. Ал енді екінші баласы 11 бітірді былтыр. Қазір осы жерде колледжде тағы бірдеңке де оқып жүр, әйтеуір дал болса. Соған қандай көмектеріңіз бар, соны білейін деп едім. Жақсы. Енді ол кісі бізден шотын ашып, жаңағы 25%-ға дейін жинаса болады. 25%-ын жинап, 9,5%-бен несие алса болады. Енді жаңағы кезекте тұрған кісі болатын болса, жаңағы 50% әкімшілік жақтан келет дедік қой. Сол 50%-ның қатарында болатын болса, онда ол кісі жинамайық бізге келе берсе болады. Сол қатардағы адамдар болатын болса. Жақсы.
Осы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ашылған алғашқы жылдары халықтың банкке деген бір сенімсіздігі басым болатын бойында. Ол жерден барып депозит ашқанша, ол ақшамды өзім жаратсам, басқа банктерге салсам деген. Дәл қазіргі кезде талдықорғандықтардың жалпы сіздердің банкке деген көзқарасы қалай? Енді бізде қазір 17 мыңнан аса салымшы бар, осы Алматы облысы бойынша. Ол кісілердің жартысынан көбі 25%-дан 50% жинап несие алсақ деп дайын отырған адамдар. Көбі жаңағы енді бізде қазір алатын адамдар көбірек, салынып атқан үйлердің саны кішкене азырақ болып отыр ғой. Сол себептен кішкене жетіспеушіліктер бар үйдің. Қазіргі кезде, мысалы, Талдықорғанның тұрғындары Алматы мен Астанадағы салынып жатқан осы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің үйлеріне үміткер болуға ма? Енді мына бағдарлама бойынша, мемлекеттік бағдарлама бойынша ол кісілер Алматы мен Астанадан ала алмайды. Екі жылдық тіркеуі болу керек. Ал өздері тауып басқа үйлерден алам дейтін болса, онда ала бере алады. Жақсы. Тек 25%-мен 50% жинаса болды. Көрермен сауалын тыңдап алсақ. Кеш жарық. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Саламатсыз. Мынау жақсы хабар болып жатыр. Мынау халыққа керек хабарды. Мен сұрағым бар еді. Жаңағы алдын кісі айтқанда менде қызым бар. Талдықорған қаласында тұрады. Пропискасы бар. Үш баласы бар. Жолдасымен айырылысқан. Енді квартирада тұрып жатыр. Бірақ сол енді жаңа айттыңыз ғой, үш балаға осындай балли система дедіңіз. Соған байланысты сұрағым бар еді, қалай алуға болады ол қызыма, қанша құю керек ақша, осы жайында айтып берсеңіз. Содан кейін екінші сұрақ, мысалы енді Алматы облысында тұратын азаматтар бар. Менің өз бір балам бар енді, осы биыл диплом алайын деп жүр. Соған байланысты оның Талдықорған пропискасы жоқ, бірақ та сол Талдықорғаннан ипотека үй ала ма? Осы сұрағыма жауап беріңіздерші, рахмет. Қызыңыздың балаңыздың банкте салымдары бар ма екен? Өкінішке орай байланыс үзіліп қалды. Жауап берсеңіз. Иә, рахмет сұрағыңызға. Енді бізде әр адам, келген адамдар бізден салымшы болып, жаңа ақшасын шотына жинау керек. Сосын несие ретінде біз жаңа береміз адамға. Но қазіргі кезде енді сіз айтып тұрсыз, ол жалғыз басты ана, үш баласымен, оны біз ойлаймыз жаңағы әкімшіліктің кезегіне де болуға тұруға болады, жалғыз басты болған соң. И бізде салымшы болып ретінде жинап, аз пайызбен несие алуға болады. 50%-ын 3 жылда жинаса, онда 5%-ын алады. Бұлай мүгедек жандарға, болмаса жалғыз басты адамдарға, мысалы, банкте бағдарламада арнайы жеңілдіктер бар ма негізінде? Енді ондай әлі қарастырылып жатыр қазіргі күнде. Әлі ондай нелер басталған жоқ. Алдағы мақсатта қойылып отыр, сондай адамдарға жеңілдіктер болсын деп. Мына ақпаратты толықтыра кетсеңіздер, мәселен, нарықтағы бағамен үйді тауып алған сатушы сіздерге барып, ол үйді қалайынан ипотекаға ала алады. Қанша пайызын жинау керек, басына қанша пайызын төлеу керек, соны түсіндіріп берсеңіздер. Қазіргі ең бірінші жаңа салымшы болып келсе, біз одан сұраймыз, бізде есеп шоты бар ма, жоқ па? Есеп шоты бұрынғынан ашылған болса, жаңа сол жерге жинаған ақшасы болса, 50% болса, онда біз жаңа уақытын қараймыз, қашан ашылды, жаңа жинаған мерзімін бәрін санаймыз. Ол бұрыннан жиналған болса, ол 5%-мен алатын мүмкіндігі болса, онда жаңағы алатын үйін кепілдікке қояды. Біздің 3 жылдық жинаған болса, онда жаңа растама төлейтұғын растауға керек емес қазіргі кезде. Тек қана төлем қабілетін. Төлем қабілетін жаңа жұмысынан жалақысы алатын заявление. Арызы. Арызын алып келеді, иә. Сол бойынша жаңа 5%-мен бізден несие ала беруге болады. Немесе ол жаңа 5%-ға әлі келмесе, жинаған уақыты ондай 3 жылдық болмаса, онда біз 8,5%-мен немесе 7,5%-мен алуға болады. Қазіргі кезде банкке жинаған салымдарын кері қарай қайтарып алушылардың саны көп пе? Жоқ, қазіргі кезде бәрі де қанша өзгерістер болса да, әр адам өз отбасына жеткісі келеді. Сол сұрақтан олар баспанасына. Иә, баспанасына. Жаңағы әр адам салып атқан соң біз кеңес бергенде айтамыз ғой, сіз бұны болашақта баспана. Қазір біздің банктің мақсаты әр осы Қазақстанның азаматы өзінің баспанасы болу. Сол үшін олар
бізде ондай шартты бұзып атқан адамдар өте көп деп айта алмаймын. Бірақ сол шартты бұзған кезде салымына берілетін жаңағы сыйақылардың бәрінен айырылып қалады ғой азаматтар. Үш жыл болмаса жаңа ашылған уақытынан, үш жылға толмаса, онда жаңағы 20%-нан айырылады. Иә, үш жылдан асып кетсе, онда сол ақшасымен бірге шешіп алу мүмкіндігі бар. Сондай-ақ осы газет беттерінде мына хабарландырулар болды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі шотымды сатам, үстіне мынандай үстемесін қосып берсеңіздер деген. Жалпы қазір бұл қаншалықты мүмкін? Жоқ, қазіргі кезде ондай сату, оның бәрін банкта өзгерістер болған. Қазіргі кезде тек қана өз отбасының орталарында бір-біріне аударға болады шотын. Есеп шотты солай ғана аударуға болады. Дәл қазіргі кезде банкте қандай акциялар болып жатыр? Қандай жаңалықтар бар? Қазіргі кезде біздің бірінші осы ақпаннан бастап осы айдың аяғына дейін екінші шарт 2 есе арзан деген акциясы болып жатыр. Ол тек қана комиссия ретінде соған комиссиясына 2 есе арзан болады комиссия төлегенде. Бізде мәселен 1 000 000 теңге шот ашса қанша комиссия төленеді? Жаңағы шарт бойынша онда соны 50%, 2750 теңге комиссиясы төленеді. Акция сіз ашылса, онда 5500 төленеді ол 1 миллионға. Акциямен онда 2750 теңге төленеді. Жақсы. Тағы да кезекті көрермендерге берейік. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Сұрақ қойық деп едік. Мен жас отауларға 29 жасқа дейін еді ғой. Енді соны 34 жасқа дейін продлевать етті ма? Соны білейік деп едік. Біз бұл сұраққа жауап беріп кеткенбіз. Екінші сұрағым. Мені жылсұройда ашып жатқан шотымыз бар еді, почти 3 жылға жетіп қалды енді уақыты. Енді соны алдын ала берсек бола ма, үйді өзіміз тапсақ? Одан кейінгі үшінші сұрағым, қазір жылсұройда Талдықорған қаласында салынып жатқан үйлер бар ма, и ол қашан салынады? Жақсы, рахмет үлкен. Рахмет сұрағыңызға. Бірінші сұраққа жауап берілді ғой. Берілді. Ол әзірге ұсыныс күйінде 34 жаста болып отыр. Екінші сұрақ, есеп шот ашылған, 3 жылға жуықтап қалды, алдын ала қарыз алған ба? Енді жаңағы айтылып кеткендей, есеп шотыңыз ашылса 25%-нан 50%-на дейін жинасаңыз, қай қалаған жеріңізден үйді ала аласыз. Үшінші сұрақ, бағдарлама аясында Талдықорғанда үйлер салынып жатыр ма? Енді биылғы кезде жоспарланып отырған Талдықорған қаласында 3 үй бар. Бір 60 пәтерлі, 6-шы ықшамауданда 2 40 пәтерлі үй болады. Біреуі 6-шы ықшамауданда, біреуі 7-шы ықшамауданда. Осы 3 үй жоспарланып отыр биылғы жылға. Жақсы. Мәселен, тұтынушы 4 миллион теңгеге үй тауып, сіздерде шоты болмаса да келіп, соның жартысын, яғни 2 миллион теңгесін салып, ол үйді сіздердің банк арқылы рәсімдей ала ма? Рәсімдей алады. Қазіргі кезде ол келіп, шотын ашып, жаңа 50%-ын салса, онда біз 7,5 немесе 8,5%-мен төленеді. 3 жыл 7,5-8,5, 3 жылдан кейін 4,5%-ға төлеуге болады. Жақсы. Тағы да сауал тыңдап алсақ, қайырлы кеш. Алло. Саламатсыз. Саламатсыз. Сәлеметсіз. Мен сіздерге сұрағымды қояйын деп едім. Мына не туралы, бізде күйеуім военнослужащий, алдыңғы жылы декабрьде үйімізді сатқан болатынбыз, недвижимостьімізді. Енді біз сол қағаз қазір соны распечатывать етсек, шығады неде то, что бізде ранее было недвижимости. Соны енді біз ала аламыз ба? Вообще квартирны жоқ, ала алмаймыз ба? Енді ол кісі жаңағы алдында айтылып кеткенде, мына мемлекеттік бағдарламада өзгерістер енгізілді дедік қой, соңғы 5 жылда үйі болса ол кісі бағдарлама бойынша үй ала алмайды. Ал соңғы 5 жылда. Ал енді өзі, ол кісінің өзі үй тапса, қалаған үйін, қаладан болсын, аудан орталығынан болсын, ауылдан болсын, өзінің қалауы бойынша жаңағы 25%-дан 50%-ға дейін ақшасы болатын болса, ол кісі ала алады. Жақсы. Осы бағдарлама аясында салынып жатқан үйлердің сапасын сіздер бақылайсыздар ма? Сапасын
біздер жақтан да бақылаймыз. Біз жақтан да, жаңағы енді ол әкімшілік жақтан да бақыланады, 3-4 жақтан бақыланады. Енді сапасы төмен деп айта алмаймын. Сапасы өте жақсы, алып атқан адамдардың бәрі рахметтерін айтып, қазіргі күнде сол үйде отбасыларымен қуаныштарын бөлісіп отыр. Тағы да бізде сауал бар. Кеш жарық. Алло. Ага, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мен мынандай сұрақ қойын деп едім. Қазір естіп жатырмыз, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі Алматы облысы жаңа ғимаратқа көшіп жатыр дейді. Қай жерде орналасқан және бізге клиенттерге қандай жағдай жасалған, соны білейін деп едім. Рахмет үлкен. Рахмет. Қазіргі кезде біз сол мекенжайымыз сол қалды, қасындағы зданияға көшіп кеттік. Ол үлкен жаңағы біздің салымшыларға өте жақсы салынған деп ыңғайлы. Жаңағы бізде қазір ол жерде электрондық очередь жасалынған. Адамдар енді бәрі ыңғайлы жасалынған сіздерге. Жаңағы салымшыларға ыңғайлы болсын деп сол жерде жаңағы терминал қойылған, терминал арқылы төленеді оған. Кассаға да тез. Сонда жеке-жеке кабинет жоқ мен байқағаным. Кірген кезде көп үстелдер тұр, әрқайсында жаңағы банктың қызметкерлері отыр. Бұл енді былай салғанда жаңағы сыбайлас жемқорлық әрекеттерінің алдын алуға да бір жақсы жасалған игі қадам деп ойлаймын. Бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар. Қайырлы кеш. Саламатсыздар. Саламатсыз ба? Мына жаңа ғана нені білейін деп едім. Жаңа жұмыс тұрғы банкқа жаңа ақша салушының обязательно жаңа госслужбаға кіріп келе былай істеуге болма. Сала беруге болма дегенде. Жоқ. Жақсы, рахмет. Рахмет. Жоқ, әр адам салуға болады. Госслужащий ма жұмыс жасайды ма жасамайды ма, бізге оны біз тексеріп қарамаймыз. Әр адам келіп есеп шотын ашып жинауға болады. Жақсы. Мына бағдарлама бойынша осы қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша салынатын баспананың құны қалай есептеледі? Жас отбасылар үшін өзім соның қатысушысы ретінде өзім білемін. Ал енді басқа салымшылар қойылатын талап қандай? Енді қазіргі кезде бағалары бізде бағдарлама бойынша салынатын 3-ші кластық жайлылық бойынша және 4-ші кластық жайлылықпен үйлер салынады. 3-ші кластық жайлылықпен бағасы Алматы Астана қалаларында 142.500 теңгеден болады, 1 шаршы метрдің бағасы. Ақтау қалаларында 115.000 теңгеден болады. Қалған облыс орталықтарында, мысалы, Талдықорған қаласында, Алматы облысында қалған жердің бәрінде 1 шаршы метрдің құны 100.000 теңгеден аспайды. Ал 4-ші жайлық бойынша ол үйлердің бағасы 120.000 теңге мен 90.000 теңгенің ортасында болады. Мәселен, былтыр осы жас отбасы ретінде бағдарламаға қатысушыларға жаңағы үйдің әр шаршы метрі 80.000 теңгеден. Былтыр емес алдыңғы жылы. Ал былтыр ол 90.000 теңге көсті. Биыл да баға көтерілді ме? Биыл көтерілген жоқ. Соңғы өзгерту жаңағы 2014 жылдың 31 наурызында болған өзгерту бойынша 10.000 теңгеге көтерілді. Жаңағы 90.000 теңгеден 100.000 теңге болды. 3-ші жайлық 80.000 теңгеден 4-ші жайлық 90.000 теңгеге көтерілді. Жақсы. Тағы да сауал тыңдаймыз. Қайырлы кеш. Саламатсыздар. Саламатсыз. Осы тұрғын үй жинақ банкінде шотым бар еді, 4 жыл болды. Соны жаңа ғана естіп отырмыз. Мына биыл 3 тұрғын үй биыл беріледі дейді, 6-7 ықшамауданда. Соны қандай тәртіппен біз ала аламыз? Мысалы, мен сол жерге жаңа өзімнің ұсынысым жазсам, қандай жаңа кезекпен бере ма, қалай береді, қалай тіркейді, соны білсем деп едім. Ол енді бағдарламаның жаңағы тәртібіне сәйкес бірінші әкімшілік пен банктің ортасында әрбір үйге айтылып кеткендей келісім шарт болады. Жаңағы үйдің бағасы бәрін келісіп аламыз. Арыздарыңызды қабылдау үйдің бітетін уақытына 3 ай қалған кездері басталады. Ол арыздарды қабылдау басталған туралы жергілікті газеттерде, теледидардан да жаңағы объявление хабарландырулар жүреді. Банктің сайтына кірсеңіздер де ол туралы хабарландырулар болады. Сол кезде 2 ай мерзімде қабылданады.
Сол кезде сіз арызыңызды берсеңіз болады. Сол арыз бойынша жаңағы балдық есептік көрсеткішпен пәтерлер бөлінеді. Жақсы. Баспана деген басты мәселе ғой. Бізде көріп отырған халықтың санында есеп жоқ. Жаңадан да қосылып жатқандар бар. Тағы да сауалдар тыңдап алсақ, кеш жарық. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер. Тұрғын үй жинақ банкіне Талдықорғаннан шот ашып, Алматы мен Астанадан үй алуға бола ма деген сұрақ. Иә, бұл сұраққа да жауап бергенбіз, бірақ артық болмас. Бізде әр салымшы бізде салғанда, ол тек қана Талдықорғанда ашса, Талдықорғанда ғана ала алады деп ондай жоқ бізде. Сіз Талдықорғаннан ашсаңыз да, Астанаға да, Алматыдан да, әр қаладан Қазақстан бойынша алуға болады. Бірақ тек қана Алматы мен Астанада 2 жыл бұрын мекенжай бойынша... Ол жаңағы бағдарлама бойынша болса, онда 2 жыл... Бағдарламаға ғана қатысты. Жақсы. Сонда қазіргі кезде енді банктың қызмет туралы айтып жатырмыз ғой. Енді банктың қызметкерлерінің жағдайы қалай қазіргі? Банктың қызметкерлерінің жағдайы... Жұмыстарыңызға, көңілдеріңіз тола ма мәселен, айлықтарыңызға деген секілді? Жаман емес деп айта алмаймыз. Жағдайымыз жақсы. Жаңа ғимаратқа көшіп жатырмыз. Жаңадан жаңағы жұмыс орындар болып жатыр. Халыққа қызмет көрсету үшін жұмыс жасап жатырмыз. Банк қызметкерлері осы бағдарламаға қатыса ала ма? Банк қызметкерлері де Қазақстанның азаматы, олар да қатыса алады. Олар жаңағы қатыса алмайды, үй ала алмайды деген шектеу жоқ. Өздеріңіз алдыңыздар ма? Өзіміз алдық. Бәрекелді. Тағы да бір сауал тыңдасақ, кеш жарық. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер. Мен сұрайыншы деп едім, егер Талдықорғанда мен пропискам болмаса, тұрғылықты Талдықорған болмаса, онда мен Талдықорғаннан квартира ала аламын ба? Бағдарлама бойынша алам десеңіз, ол жерде прописка керек емес. Ол бізде бағдарлама бойынша да несе алам десеңіз де, прописка бізге міндетті түрде емес. Әр адам бізге келіп алады. Жаңа облыста болса да, Алматыда болса да, әр жерден алуға болады. Сіздердің банктің берілетін несиесінің пайыздық мөлшерлемесі өте төмен. Бұл несиені басқа мақсатқа жұмсауға бола ма? Мәселен, көлік сатып алуға, басқа-басқа. Ондай мәселемен келетіндер бар шығар сіздерге? Бар, өте көп, но біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкі болған соң, тек қана үй мәселесіне ғана біз несиені бере аламыз. Үй сатып алу, жер сатып алу, немесе үй салу, ремонт жасау үйге. Үйге бұл жөнде жұмыстарын жасаудың пайызы да сол деңгейде? Бәрі бірдей. Бәрі бірдей. Сондай-ақ көрермендердің көпшілігі мазалайтын сауалдардың бірі. Банктың салымшысы жаңағы айма-ай көрсетілген белгіленген соманы сала алмайды. Бірақ жаңағы 3,5 жылдың қорытындысы бойынша жиналған жинау керек соманы салды. Ол жаңағы үміткер ретінде санала ма? Немесе ол кісіні кейін жаңағы балдарын басқаларын қараған кезде айма-ай ақша салынбаған есепке алына ма? Қалай бола? Енді бал бойынша санаса, әрінде жаңа уақытмен салып отса, ол уақытмен 5%-бен 3 жылды да 50% жинайды, и уақытмен 5%-бен алады. Болмаса жаңа 3 жыл дұрыс жинамаса, онда 5%-бен уақытмен аламайды бізде. Жақсы, оның барлығы қаралады, яғни. Ол жерде саналады. Сондай-ақ тағы да бір сауал. Мәселен, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің терминалы тек қана сіздердің банкте ғана орналасқан. Біздің талдықорғандықтарды осы терминалдардың көбейтсе деген тілегі ұсынысы бар. Ол ұсыныс қазір қабылданып жатыр. Жақын арада Құдай қаласа, екі терминал болады. Солы екеуін орнатамыз деп жоспарлап отырмыз. Жақсы, ол қай жерлерде болады? Енді әзірге келісім бойынша жаңағы қаланың адамдарының көп баратын жаңағы түнгі 12-ге дейін ашық тұратын бізде City Plus жаңағы